Армысыздар, Тәлім ТВ арнасының телекөрермендері, дәл қазір тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісімен Маржан Садуақасова. Бүгін дүйсенбі, жаңа апта басталды, баршамызға жемісті болсын, әрбір ойлаған істеріңіз жүзеге ассын деген тілек білдіреміз. Және бүгін сырласайық бағдарламасында керемет тақырыпты қозғап, өздеріңізбен әдемі арулармен бірге сырласатын боламыз. Бүгінгі тақырыбымызды айта өтейін, баламды қызғанамын деп аталады, яғни баласын келіннен қызғанатын аналар бар арамызда, немесе керісінше баласын енесінен, яғни әжесінен немересін қызғанатын келіндер бар. Сол кісілерге бүгінгі тақырыбымыз арналады. Бұл қаншалықты дұрыс, немесе осындай сәттерден, осындай жағдайға тап болған жандар қандай шешім қабылдаса, немесе қандай жолдарын, дұрыс жолдарын көрсетсе болатын, бүгін біздің әдемі ардақты әжеміз Маржан Өсербайқызы, қош келдіңіз. Және Аясын Әбішева, блогер қызымыз, жақсылап тәтпіш деп айтатын болады. Сіздермен студияда қауышып отқаныма қуаныштымын. Қош келдіңіздер деймін. Рахмет. Енді апа, өзіңізден бастайық. Екеміз аттасыз. Сіз енді өзіңіз мені жақсы танисыз. Біз бір-бірімізді білеміз дейді. Өйткені негізі Маржан апамызды көп адамдар танитына мен сенімдімін. Себебі біздің өнер әлеміндегі өзіндік орны бар, өзіндік тұлғалық атын қалыптастырған Ерболат Төлегеновтың анасы екен. Баршаңызға бір айта кеткім келіп отыр. Сондай қуанышпен, мақтанышпен айтамыз. Балаң жақсы болса деген сөзден артығы жоқ дейді ғой. Сол сөз сізге әдемі келетін сияқты, Аллаға шүкір. Расымен де ұлыңызбен мақтанамыз, қазақтың баласы, сондай елге, біздің қазақ еліне, сондай елдің ұлын сыйлағаныңызға сізге бір алғысымызды Тәлім ТВ арнасының атынан жеткізгім келеді. Ал бақытты әже, ардақты ана, өзіңіз бүгінгі таңда сізде кезінде келін болдыңыз, бүгінгі таңда өзіңіз енесіз. Сол сіз Ерболаттың қолында бірге тұрасыздар ғой, иә? Иә, қайырлы күн баршаңызға, телекөрермендер. Иә, Ерболатпен бірге тұрам. Ерболат менімен бірге тұрады десең. Дұрысы солай десеңізші. Иә, дұрысы солай. Өте қуаныштымыз. Енді осы келінмен бірге бір шаңырақта тұрып жатқаныңызға қанша уақыт болды? Не, 12-ші жыл болады Ерболатпен, Айшылығымен бірге тұрып жатқаныма. Өте қуаныштымыз. Енді сол бастапқыда келініңіз келген сәттен бастап бір кішкене еске алып, бір тарихқа көз жүгіртсек қалай қарайсыз? Енді тақырымызға сәйкес сіздің де енді бізге айтарыңыз бар екенін білеміз. Сол өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп, кеңірек әңгімені өрбітсек. Енді келінмен бала жайлы ма әлде? Иә, келінмен бала жайлы. Мысалға енді өзіңіз де келін болдыңыз, иә? Мысалға қазақта жалпы салтта бір осы үлкен баласын жаңа ата-әжесінің баласы деп жатады, иә? Кейде өзіміздің де мысалға үлкен мамаларымыз, аналарымыз айтады ғой, сендерге бала қайда, біріншісі біздікі, өзіңгін сосын туып аласың деген сияқты. Қазақтың сөздері ғой, бір әдемі, иә? Осы жағынан енді өзіңіз де немереңіздің мысалға алғашқы немереңізді өзіңіз бауырыңызға басқан кетіңіз болды ма? Иә, енді келінмен баламен тұрып жатырмын. Негізі үлкен баланы жаңағы қазақтар енді бірінші немересін өзі емденген ғой ата әжелері. Мен де емдендім. Ерболатының үлкен баламның да бірінші Ержан деген баласы бар. Енді олар бөлек тұрғаннан кейін бөлек өздерімен бірге тұрады. Енді мына бірге тұрғаннан кейін мен Дәулетжанды өзіме емденіп алдым. Бірақ емдегенменен енді баланы немерені негізі әке шешесінің тәрбиесіне берген дұрыс деп ойлаймын. Енді бізде сол кездерде бізде келін болдық, енді біртіндеп ана болдық, сондықтан енді қалай деп айтам, мен немерені жақсы көреміз ғой, бірақ тәрбиесін мен әке шешесіне өзіне бердім. Өзіне бердіңіз, түсінікті. Ал енді сіз өзіңіз келін болып түскенде сіздің үлкен ұлыңыз, мен келін, ол кісі ата әжесінің баласы болды ма? Мен келін болып түскенде біздің үйде мен барғанда 12 бала болды. Сондықтан үлкеніміз, бізден үлкеніміз шығып кеткен, біз екінші болдық, біз де бөлек шықтық. Енді бала көп болғаннан кейін бізде қазақта бөлек шығара береді ғой. Мен өз балдарымды өзім тәрбиеледім, бірақ ата әжесіне апарып, жеті сайы барып, сәлемдесіп, барып сөйтіп тұрады.
немересі мен ата-әжесінің арасындағы енді махаббат менің ойымша бір ерекше болатын сияқты. Өйткені кейде өзімізде анамызға, әкемізге күлеміз ғой. Бізге бізді өйтіп еркелетпеуші едіңіз, қазір немерелерін басқаша жақсы көреді, зейнетақыларын сол кісілерге береді деген сияқты. Немере енді өте тәтті болады ғой, ол баладан да тәтті болады. Баладан да өте тәтті. Мен үлкен қызымның бір ұл бір қызы болды, енді қыздың баласы ғой, дегенмен сол үйленгенде мен өзім балдарым үйленгенде қуандым, но бірақ анау бір немере деген мықты үлкен маған қуаныш, соның тойында мен басқаша болып жүрдім да. Өте қызық, өте жақсы еді, әдемі. Біз енді немеренің тойын көрген, бізге өте қуанышты сондай бір сәттер болды. Керемет. Енді Алла Тағала сіздің шөберенің тойына баруыңызды жазсын, Құдай қаласа сол күндерге жетейік. Әумен, соны күтіп отырмын. Әрбір ана өз баласының, өз немересінің тойында шалқып жүргенге не жетсін, е? Ал енді Аясын ханым, өзіңіз дәл қазіргі таңда, енді тұрмыс отбасын құрғандарыңызға биыл 11 жыл толды, е? Енеңізбен бірге тұрасыздар шаңырақта. Ал сіздің қызыңыз қалай? Әжесінің қызы ма? Қайырлы күн. Бізге де шаңырақ көтергенімізге 11 жыл болады. 11 жыл бойы енемен бірге тұрамын. Ең үлкен қызым енемнің аузынан түсіп қалғандай. Кішкентай копиясы десек болады. Түрі де, мінезі де енемнен аумайды. Сондықтан енді ол кісі өзінің ұлдан бірінші немересі болғандықтан қызым деп еркелетеді. Мен ешқашан қызғанған жоқпын. Өйткені бізде қазақта сондай ғой, енді ең бірінші немересін өзімнің балам деп еркелетеді. Бірақ менің енем өте ақылды әйел. Ол кісі біледі. Еркелетемін, керегін әперемін, бірақ тәрбиесін әкешесі өзі өз қолына алсын деп тәрбиесіне араласпайды. Соған үлкен рахмет айтамын, өйткені енді біз қараймыз жан жағымызға, әртүрлі достарымыз бар. Кейбір әжелер шектен тыс жаңағы еркелетеді, қатты еркелетеді. Қатты еркелеткеннің себебінен баласы әкешесін тыңдамайды. Сөзін тыңдамайды, адам құрлы көрмей кетеді. Сол нашар деп ойлаймын, сол дұрыс зат емес. Сондықтан еркелетіп, өзімнің қызым десе де, бірақ тәрбиесін әкешесіне берген дұрыс деп ойлаймын. Екеніңіз ойларыңыз бір жерден шығып тұр ғой. Жақсы сырлас болайын деп тұрмыз ғой бүгін. Енді апа жаңа айтып жатырмыз ғой, жаңа көбіне енді немере жағын айтып жатырмыз. Кейде аналар бар, өз балаларын келіннен қызғанатын. Сіздің өміріңізде осындай жағдай болды ма? Жоқ, мен ондай не жағдай болған жоқ. Себебі мен өзімде бір елге бар келін болдым. Сондықтан ол да біреудің баласы ғой. Мен өз баламды сондай қылып сезіндім. Ондай ол біздің ата салтымыздан келе жатқан салт қой, енді ол қызғану деген білмеймін ондай. Ондай не болған жоқ, жағдай болған жоқ. Бірақ енді алғашқы кездерім мен баламның енді өнер адамы ғой, киімдерін несін дайындағанда мен келінімен бірге дайырласып жүрдім. Себебі өзім үйреніп кеткенмін ғой солай. Баламды дайындап. Соңынан уже мен өзіне бір тола тапсырдым. Қазір мен ондай неге араласпаймын. Жақсы, керемет. Ал енді өз басыңызда да болды ма? Мысалға сіздің енеңіз, яғни екінші анаңыз, мысалға ұлын сіздің жолдасыңыз, сізден қызғанған сәт, немесе жаңағыдай тірлікке араласу, ас үйде болсын деген сияқты. Енді біздің кезімізде енді кішкене әрегірек деп ғой, енді біздің өзіміз енді міне 70-ке келеді деп тұрмыз. Сондықтан ондай нелер болған шығар, енді біз де баламыз ғой. Білмеймін енді ондай жағдайларды. Ұмытып та қалдым, болған шығар, енді жаспыз ғой, енді бізде де қателік болады. Енемен келін деген енді ол бір үйде тұрғанмен де болады ғой, үйде кесеяқ сылдырамай тұрмайды дейді, болып қалады енді. Сондықтан енді біреулер мысалға шек сып қалады, біреулер көзбен түсінеді. Мен мысалға айшылумен бірге тұрамын, келінімен. Мен көзіммен ғана түсіністік күнін қараймыз. Біз біліп қалады енді, екеуміз бүйтіп не қалып қалсақ, көзімнен түсініп қалады ол да. Сізге ұнамаған нәрсе болса, иә? Иә, ұнамаған болса да
керек заттарды мысалы көзіммен бүйтіп енді бір дастарханда да отырасың ғой, керек зат болып қалады, соның өзін уже ол қант іздеп қаласың, бір майлық іздеп бүйтіп қалған кезде иә соның өзін жұлып кетеді ғой көзіңізді, көзқарасыңыздан байқайды, жүгіреді ғой, сондай нелер болады. Енді күшті, керемет. Енді бұл деген демек сіздердің толыққанды бір біріңіздің түсінетіндіктеріңіздің бір белгісі деп ойлаймын. Өте жақсы, солай жалғасын таба берсін. Сіздер сияқты аналарымыз көп болсын, осылай тез түсінісіп тез шешіліп деген сияқты. Иә, енді аясын, сіз жаңа айтып жатсыз, мысалға сіздің жолдасыңызды енеңіз қызғанған сәттер болды ма? Жарайды, сіз қызыңызды бердіңіз, апасының копиясы екен білдік, жақсы көресіз, түсінеміз. Бәлкім басында мысалға сондай сәт болған болса да бір кішкене бір бүгіп қалмай айтсақ деймін. Неге? Өйткені дәл қазір теле көрермендер, иә, біздің дәл осындай жағдайға тап болған жандарға бір сабақ ретінде дейік, тәлім тәрбие ретінде айтсақ деген ниетпен, иә. Мысалға бәлкім сізде сол жағдайға душар болдыңыз, сосын сіздер сөйлесу арқылы немесе бір басқа нәрсе арқылы бұның бір шешімін тауып бүгінгі таңда ол нәрсе мүлдем орын алмай кеткен шығар. Сонымен бір бөліссеңіз өмірлік бір тәжірибеңізбен. Менің енем, сізге енді есіңізде шығар, yeah. 11 жыл ғана болды ғой. 11 жыл ғана. Менің енем бір ұлы, бір қызы бар. Яғни қызы күйге тұрмысқа шығып, өзімен өзі бөлек тұрады. Ұлы қолында, енді бір тал ұл. Бір қатты қызғанып, менен қызғанғаны болмаса да, енемнің ойындағы келіні, идеальны бір өзінің келіндік несі бар. Қалай айтсам болады? Фигурасы бар, осындай келін болу керек деген. Сол қалауы. Қалауы, иә. Сол қалауына сай болу үшін ол кісі біраз негізі былай жасау керек деп соңында біраз соңында деймін, басында иә, біраз қызғанғандай болды да. Менің қалауымнан да еді негізі дегендей келінге деген талабы. Иә, талабын айтып қалады. Енді ол кезде мен жаспын ғой, жаста күйеуге шықтым. Басында мен түсінбейтінмін, неге сөйтіп айтады, мен де үйренем, онда тұрған ештеңе жоқ деп біраз жаңағы түсінбейтінмін ол кісіні. Уақыт өте келе мен түсіне бастадым. Негізі біздің жанұямызда енемнің рөлі үлкен. Біз мысалы үшін күйеуіміз екеміз көп затқа үйрендік ол кісіден. Мен келін ретінде ең бірінші бала келін болдым, одан кейін ана келін болдым, үш баланың анасымын. Енді осы ана келіннен дана келінге бір шаг жасау үшін, бір қадам жасау үшін, кешіріңіздер, менің енемнің рөлі үлкен болды. Көп затты үйретті. Мен ол кісіге үлкен алғысымды білдіремін ол үшін, өйткені қызғанған жоқ негізі, бірақ сондай бір түсінбейтін нелер болып қалды да, түсінбеушілік бір жайттар, иә, жайттар. Иә, енді алла қаласа дана келінге жетіңіз дегіміз келеді. Біз енді тікелей эфирдеміз ғой, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, сол кісінің сұрағын тыңдап алайық, сосын сіздің ойыңызды әрі қарай жалғастырамыз. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Иә, бірінші өзіңіз таныстырып кетсеңіз. Мен бір екі жалғыз баласынан күйеуге шыққан едім. Енеммен бірініп тұрады, баласының қалғанасындығы. Сол енді мен енеммен арамды бұзып алмай, қарым қатынасты қалай жақсартсам болады деген ақыл кеңес сіздерден сұрайын деген едіңіз, иә? Түсінікті. Ал сіз тұрмыста екеніңізге қанша жыл болды? Үзіліп кеткен сияқты, жарайды. Енді бір қосқан апа, өзіңіз бастайсыз ғой деймін. Бірінші қандай кеңес бересіз? Жалғыз бір үйдің жалғыз ұлына тұрмысқа шықтым дейді, бірақ енем қызғанат баласын дейді. Соған қандай кеңес бересіз енді келінге? Енді бұл келін қанша жыл бірге тұрды мен білмедім, сондықтан енді енесін енді қалай деп айтайын, бірге тұрғаннан кейін енді ол біртіндеп үйрену керек, енді енесінің жағдайына қарай солай істеу керек, енесінің жағдайын істеу керек енді. Жалғыз бала болғаннан кейін енді ол бәрібір ол анасын тастамайды бала, сондықтан енеменен келін бір неде сырласып, бір бөлек, мысалы бір шайда отырғанда бөлек болып қалады, сол кезде бірімен бірі жақсы сырласып бір бірін түсіністікпен қарау керек. Ол сөйтіп қана біртіндеп болады ғой, енді ана әртүрлі ғой, енді ана болғанмен де ол да қызғанат баласын. Енді қандай жайтта қызғанат, қандай жағдайда қызғанат мен білмеймін ғой, сондықтан біртіндеп болады.
не болса да, енеңіздің көңілін табу керек. Не болса да, енесінің кеуінін табу керек. Өйткені сіздің сүйікті жарыңызды дүниеге әкелген жан, сіздің болашақ балаларыңыздың әжесі, және де бірге тұратын болғандықтан ол сыйластықты біз болмауы керек. Дұрыс қой? Я, енді кейде расымен де осы бір өзім деген жас келін ғой, дегенмен бір келіндер жақтағаным емес. Кейде бір естіп жатамыз, ол қанша мысалға келін ененің көңілін тапқысы келгенмен, бұл кісі де келін де басқа үйде, басқа дәстүрде, басқа салтпен мысалға, я, мысалы 25-ке келіп тұрмысқа шықты делік, 25 жыл басқа тәрбиеде жүрген қыз, жаңа үйге келіп сіңісіп кетуі де оңай емес. Осы сәтте кішкене, яғни жаңа екінші анасының да бір қолдауы қажет болатын сияқты. Осы сәтте бір аналарында бір келіндеріне қолдау көрсетіп, кішкене тартып, иә, сол үйдің бір салтымен таныстырып, әр үйдің бір ұстанымдары болады деген сияқты. Жалғыз келін болғаннан кейін енді біртіндеп тәрбиелеуге болады, үлкен кісі ғой. Сондықтан ене деген енді бәрін үйретуге тиісті деп ойлаймын. Енді ол да бір үйдің баласы ғой, келіп жатқан. Сондықтан түсіністікпен қарап, кішкене ол екіншіге үйреніп кету үшін да ол кемі 5 жылда атқа тастау керек қой. Ең аз болғанда. Ең аз болғанда, иә. Ең аз болғанда түсіністікпен қарап, ол да баласы ғой, енді тәрбиелеу керек негізінде. Сөйтіп ойлаймын, енді білмеймін басқа. Енді аясын, сіз де жалғыз ұлына тұрмысқа шығып отқан келіншексіз ғой. Бұл кісі ағыркеге бір көмегіңізді айтсаңыз, енді кеңесіңізді. Сіз қалай таптыңыз енеңіздің көңілін? Бір жақсы сөз бар ғой. Ұлын жақсы көріп, анасын қалай жақсы көрмеуге болады? Ұлын жақсы көрсеңіз, анасын да жақсы көру керек. Анасында толықтай қабылдау керек. Ол кісі 50 жаста ма, 60 жаста ма, біз ол кісіні өзгерте алмаймыз. Сол кісінің үйіне келіп тұрғансын, ол кісіні сыйлап, құрметтеп, тілін таба білу керек деп ойлаймын. Сол енді ол да жаңа апамыз айтып кеткендей 5 жыл уақыт па, 6 жыл уақыт па үйреніп кетуіне уақыт керек. Бірақ адам деген өзіне сенімділігі болса, күйеуіне деген махаббаты болса, оның бәрін жеңіп шығады деп ойлаймын. Иә, енді бастысы ағырке сіз ең бірінші ниетіңізді түз ойлеп, екінші анаңызды дәл сол қалпымен қабылдап, күйеуіңізге деген махаббатыңызды анаңызға да арнасаңыз, сіздегі де мәселенің шешілетініне біз сенімдіміз, сәттілік тілейміз. Енді жаңа бір ойды әдемі аяқтап жатыр едік, аясын, сол жаңа қызғаныш тақырыбын, енді тақырыпты солай алып отырмыз ғой. Енді осы кісінікі де сұрағы да соған сай келіп отыр деген сияқты. Сондай жаңағыдай айтып жатсам, менен бір идеал келінді күтті дегенде. Енді бүгін сізге ол кісі бір разылығын айтқан кезде, енді 11 жыл өтті ғой енді арадан. Сондай сәт болды ма? Қазіргі таңдағы байланыс қалай, енді бірінші кездегімен салыстырмалы түрде? Артқа 10 жылды лақтырсақ. Қазіргі қарым-қатынасымыз өте жақсы. Өзімнің анамдай болып кетті. Өзімнің жанашыр адамым болды. Керек кезінде қолдайды, ақылын береді, көмектеседі. Оның бәрі 10 жылдық жұмыс. Апамыз айтады 5 жыл деп. Бізде 5 жылдан көбірек уақыт кетті оған. 7-8 жылда ол кісімен өте жақсы қарым-қатынаста болдық. Бір-бірімізді толықтай түсінеміз. Ол кісі айтады, жас кезінде тура сендей болған едім менде деп, ол кісі өзінің жастық шағын есіне түсіреді маған қарап. Тура сен сияқты, шай құйғаны да сен сияқты болушы еді деп есіне түсіреді. Оның бәрін қарап келсем, ойлаймын, уақыт өте, адамдар бір-біріне үйренеді, бір-бірін тілін табады. Ең бастысы сол уақытты жақсы қолдана білу, яғни бір дегенге үйрену, алдыға ұмтылу, тез ажырасам деп жаңағы кетіп қалмау. Үйрену керек. Бәрі уақытқа байланысты болады. Түсінікті. Енді жаңа ажырасу деп жатырмыз, иә? Статистикаға кішкене назар аударатын болсақ, бізде қазіргі таңда өкінішке орай жастарымыздың арасында осындай ажырасу өте көп белең алып жатқан бәрімізге белгілі. Соның арасында жаңағы себебі мен салдарын іздеп сауалнама жүргізген кезде, яғни күйеуінің анасымен сыйыспай кеткен келіннің саны өте көп екен. Енді оның жаңағы себеп салдарының бірі жаңағы ененің баласын қызғануынан да екен. Осындай жағдайлар әрине біздің жүрегімізді ауыртады, дегенмен жол бермеуіміз керек екені анық қой. Бірақ осындай өміріңізде мысалы бір таныстарыңызда болды ма сондай жайт? Кезіккен, мысалға осындай жағдай, менің де осындай бір танысын басына өтіп еді деген сияқты. Дәл осы уақытта ойыма келмей тұр, бірақ енді бар ғой, өмірде
көріп атамыз ғой. Енемен келімен сыйыспай айылып кетіп атады. Енді ол өте қиын жағдай ғой. Енеге бола күйеуінен айылып кету деген ол өте дұрыс емес зат. Күйеуге тигеннен кейін сол үйге барып, сол үйге тастай батып судай сыңу керек. Сондықтан келіндер дұрыс түсіністікпен қарау керек деп ойлаймын. Енді балдары болады, сондықтан енді ол алдағы уақытта баланың жағдайын ойлау керек. Баланы қалай, әкесіз қалай тәрбиелейді мысалға. Біздердің уақытымызда да болды ондай. Біз енді шыдап жүрдік қой мысалға. Қазір енді былай қарасаң барлығы дайын ғой. Машинаға кірді, салып тастайды. Әншіге бірдемен істей қояды. Бәрі дайын ғой мысалға. Газ дайын тұр мысалға. Біздер от жақтық, қолмен кір жудық. Енді ондай бір қазір жағдайды көріп атқан жоқпын. Барлығы дайын тұр ғой шынымен келіндерге. Сондықтан енді бір жағына бірге отырғаннан кейін қарап отпайсың, көмек болады ғой. Бірақ енді ол енеге бола айылысып кету деген ол өте дұрыс емес сәт деп ойлаймын. Осы сәтте ер азаматтарға қиын сияқты, иә? Анасын таңдай ма, әйелін таңдай ма, келін таңдаса жаңағыдай қазақтың енді несі бар ғой, жаңа бір әйелдің артынан кетіп қалды деп жатады, иә? Анасын таңдайын десе отбасы бар, баласы бар, оны қимайды деген сияқты. Осы сәтте бір екі жақтан да мынау контакт дейміз ғой. Сол нәрсе байланыс дұрыс болу керек сияқты. Өйткені барлық кінәнді келінге де артық болған дұрыс емес шығар. Бәлкім ол анамыздың да басынан бір көп деген жағдайлар өткенде болуы мүмкін. Сол себепті айналып келгенде бәрі түсіністікке байланысты дейсіз ғой, апа. Түсіністікпен қарау керек енді. Барлық үйде болады ғой, мысалға менің өзімде де болады. Мысалы енді болады ғой, үй болғаннан кейін ренжісіп қалмағанмен бір жағдайлар болады, мысалға келінге айтатын. Мен мысалға өзімнің балама қарап қалам да, үйде мысалы бір кемпір мен бір әйел ғой үйде. Ол кіріп келгенде менің балам екеуміз бірде екі жерде қабағымызды түйіп отырсақ, ол қалай болады мысалға? Мен сол уақытта сол жағдайды көп ойлаймын. Сондықтан келін мен шыны керек подружка болу керек қой деп ойлаймын. Өзім сондаймын. Иә. Қазіргі уақытта әдемі алды осы әңгіме болды ғой деймін. Көбірек айтыңызшы осы туралы. Енемен келін бір-бірімен подружкасы болса, ол үйде бала кімге қарарын білмей қарады, сондықтан кіріп келгенде бала жайдары кіру керек қой. Ешқандай қабақ түймеу керек үйде. Мысалы бір күн ұрыстың 40 күн кесірі бар дейді, ол болмайды. Ұрысып үйден берекесі кетеді, оны балдар тыңдап тұрады мысалға. Енді болады ғой үй болғаннан кейін. Енді мен енді өзім шын мәнінде білмеймін, енді келіндерім мен келінім бар. Ұрысып бүйтіп неғылып көрген жоқпын. Болады ғой айтып андай бүйтіп айтып тастаймыз. Біз енді негізі ақтөбеліктіз ғой, шалқарлықпыз. Біздерде андай бүйтіп андай арт жағына бүйтіп андай ой сіз бүйттіңіз ғой деген сөздер болмайды бізде. Бірден патырлатып айтпай тастаймыз, ұрсатын кезде. Сондықтан енді еркелетін жерде еркелетіп аламын десеңші. Иә, жоқ енді қазір уже 12 жыл болды менің айшылығым. Енді ол үлкен келінім де бар, мысалы келіндер мен немере келінім бар. Жаңағы үш келін бір қонақ шақырсақ біздің үйде жүреді, бірінен соң бірі жүреді. Енді ол қазіргі уақытта біздің енді ұрсатын да кезіміз емес деп ойлаймын енді өз басым. Енді 70-ге келіп қалдық, біз енді қалған уақытта бір алла біледі ғой. Сондықтан еш ұрсудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Балдар өзі келістіріп жатыр, істеп жатыр, қонақ шақырылып жатыр, бәрі істеліп жатыр. Не істеймін, бізге не керек мысалға? Баламыз тауып беріп жатыр, оны үйлестіріп жатыр келіндер, барлығы болып жатыр. Сондықтан енді ене де түсіністікпен келінге қарау керек деп ойлаймын. Ол да бала ғой, үйренеді біртіндеп. Ол біз мысалға осы уақытта бәрін үйреніп болған жоқпыз ғой. Сол кезде біз де сондай болдық. Біз болмадық деп айтпаймыз мысалы. Мен енді өз басымда болды, қандай жағдай болмасын, барлығын кішкене неғылып қарау керек екен түсіністікпен. Олар да келін болды ғой. Сондықтан баласы үшін ол да бір мезгіл кішкене тоқталып жаймен айтуға болады. Бұлар да бала ғой, енді түсінеді ғой, біртіндеп түсінеді ғой. Адам қап қазір енді баланың өзін туғаннан бастап өсіреді ғой, шомылдырады, оны өсіреді. Сондықтан сондай ғой, келіндер де сондай неде келе жатады бүйтіп. Бұл енді бітпейтін тақырып деп ойлаймын, иә. Бұл ене мен келін немесе жаңағыдай қызғаныш. Енді осындағы жағдайлардың алдын алуында бәріміз жаңағы бір неге топшаладық қой, енді түсіністік екі ортадағы деп. Иә, енді біз бүгін сізді арнайы қонақ етіп шақырып отырған соң мында жақсы бір сауал келіп отыр екен сізге.
Ерболат Төлгеновтың анасы ғой. Бұл кісі кезінде немен айналысты, қалай екен бір өзі жайлы толығырақ айта кетсе деп, кішкене тақырыптан ауытқысақ та, бірақ енді сізге деген арнайы құрметпен қойылып отқан сауал екен, сол өзіңіз жайлы айта өтсеңіз. Немен айналысты дей ме? Иә, аха, енді бәлкім кезінде өнер адам болды ма, Ерболат Төлегенов анасына ұқсаған ба деп жатыр. Жоқ, мен негізі Ақтөбе облысы Шалқар ауданынан келгенбіз біз. Осы Ерболат осы жақта оқып тұрғаннан кейін осы жаққа көшіп келдік. Папамыз қайтыс болып кетті, сосын енді мен осы кенжеме еріп келдім. Мен негізі өнер адам емеспін. Шалқар районында межрайонный база деген бар, қойма. Сонда істедім. Сауда жөнінде. Қоймашы болдым. Қоймай меңгерушісі болдым. Сол Шалқарда өстік. Қанша жыл қызметте болдыңыз енді қоймада? Қоймада 25 жыл істедім. Әуелі жәрдемші болдым, одан кейін бухгалтерияда істедім. Кооперативный техникум көп бізде, ол кезде бітіргеніміз сол кооперативный техникум бітіріп, бухгалтерияда істеп, одан кейін қоймаға ауыстым. Қойманың өзінде сол 15 жыл, негізі 25 жылда істедім барлығы. Бір жерде істедім. Әуелі 2 жыл омбы тренинг кейін статистика, аудандық статистика бөлімі дейді ғой, жаңа санақ бөлімі. Сода 2 жыл істедім, инспектор болып, одан кейін сол базаға ауыстым да, сода сол жерде істеп шықтым. Өнерге қатысым жоқ. Балайда өнерлі жігітті дүниеге алып келдіңіз. Алла берген енді осы кенжем, екі ұл бір қызым бар. Сол өнерге сол Ерболат келді, сол осы Ерболатқа еріп келдік енді кішкентайым. Қалай келгенімді өзім де білмеймін, бірақ Аллаға шүкір осы уақытта енді Аллаға шүкірмін деп ойлаймын. Бәрі жақсы, балдардың арқасында Аллаға шүкірмін. Бәрі. Шүкір, иә. Ал енді осы Ерболатқа келінді өзіңіз таңдадыңыз ба? Келініңіз қай жақтікі? Келін Ақтөбенікі. Ақтөбенің бір түйір қызы. Ол үйде ұл да жоқ, қыз да жоқ. Мен таңдаған жоқпын. Ерболат өзі Алматыда жатырып, Ақтөбеге гүл жіберіп, өзі таңдап алған. Қалғаны өзі жағына түсіп тұр ғой. Өзінікі, иә. Мен керемет. Ал енді бізге тікелей эфирге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қояр сауалы бар екен, тыңдап жіберейік. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Баламды қызғанамын. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Баламды қызғанамын тақырып бойынша менің сұрақтарым бар еді сіздерге. Аха, тыңдап тұрмыз сізді. Осы маңде ененің, маманың, баланың ене мен келін арасындағы байланыс жақсы болу керек па? Или бала мен келіннің арасындағы, еріңіз айтылар арасындағы байланыс жақсы болу керек па? Бөлек тұрғаны жақсы ма енемен, или бірге тұрғаны жақсы ма? Соны қандай деп ойлайсыз сіздер, соны талқыға салып маған сұрағыма жауап бересіздер деген ойдамын. Рахмет, жауап береміз Алла қаласа. Енді бала үйленгеннен кейін ол бала мен келін былайда да жақсы болады. Жақсы көрмесе ол қалмас еді. Сондықтан бұл жерде мен сізге айтатыным, сіз келінмен жақсы болуыңыз керек, келін сізбен жақсы болу керек деп ойлаймын. Ал енді жаңа бірге тұру керек па, бірге тұрмау керек па деп жатыр. Бірге тұру керек, енді ол кенжесі болса, егер де енді қазақтар бір тал болса, мысалға енді қайда барасыз сіз, мысалға келінмен енемен бірге тұрмай, сіз ертең қартаясыз. Енді үлкейгеннен кейін адам кішкене ауырады, сырқайды. Сондықтан менің бойынша келінмен баламен бірге тұру керек деп ойлаймын. Түсінікті. Сіз не деп ойлайсыз, Аясын хан? Әрине, сіз енді бірге тұрасыз 11 жылдан бері, бірақ бөлек тұрғыңыз келе ме? Мен бөлек тұрғым келеді. Негізінде енеге жаңағы қартайған шағында қарау керек, ұлы мен келіні міндетті оған. Әрине. Бірақ жас кезінде келін мен ұлы бөлек тұрса жақсы болады деп ойлаймын. Өйткені біз қазір енді көп тренингтерге барамыз, оқимыз. Сепарация деген ұғымды оқып жатырмыз, иә. Бала бөлек тұрса өзінің өміріне өзі жауапкершілікті толықтай алуды үйренеді деген ұғым бар, мысалы үшін, иә, сепарация деген. Соны оқи келе мен ойлаймын, бөлек тұрғаны өзіне жақсы, баланың өзіне жақсы деп. Ал енді қазір біз 11 жылдан кейін енемізбен, күйеуімізбен бөлек тұрамыз деген шешімге келдік. Бірақ егер де енеміздің бір жері ауырып, сырқап қалатын болса, немесе жалғыз өзі тұра алмаймын десе, біз міндетті түрде бірге тұрамыз. Бірақ қазір ол кісі жас, әдемі, жұмыс жасайды, бизнес-вумен, бөлек тұрса
кеште кегенде жақсы демалады. Балалар шулап оятпайды ол кісіні. Өзімен өзі болады деген оймен бөлек тұрғымыз келеді. Бірақ уақыты келгенде бірге тұрамыз қайтадан. Белгілі бір уақытқа сіздерген жалан деп тұрсыз тұрады сен. Абуған сіздің енеңіз өзі разылығын берді ма? Әлде ол кісі өзі разылығын берді. 10 жылдан кейін ол кісі айтты. 10 жыл бойы қас қабағыма қарадыңдар. Үйге келсем тамағым дайын, киімім үтіктеулі. Үлкен рахмет деп 10 жылдан кейін айтты. Енді бөлек тұрамыз, оны да көреміз десеңдер, мен қарсы емеспін деп өзі разылығын білдірді. Бірақ біз соңында айттық, біз енді толықтай көшіп кетпейміз. Оны да көру керек деп ойлаймын. Өмір болғансын, бәрін көру керек қой енді. Оны да көрейік, бөлек тұрып көрейік. Уақытсыз келгенде қайтадан бірге тұрамыз деген ойға келдік. Енді сіздің балаларыңыз бар, иә? Бұл жаңағы бұл қызыңыз, апасының қызы екен. Ертең кішкене қиын болып қалмайды ма? Енді ол кісі де немерелерге әбден үйренген сияқты. Қалай ол? Мысалы, енді келсе тамақ дайын емес, енді жалғыз өзіне. Әрине, ол енді сіздердің өздеріңіз отбасылық, өздеріңіздің келісімдеріңіз, шешімдеріңіз ғой, дегенмен менің ойымша сіздер бауыр басып қалған жандар, ертең бір айдан кейін өзіңіз қайтып келесіз ау мамаңызды іздеп. Солай болсын делік. Мен де толықтай қосылам. Ол бөлініп кеткеннен кейін бірге тұру мүмкін емес. Бірге тұрып келатсың ба? Бірге тұр. Мен мысалға қазір Елбатпен, Айшылумен бірге тұрып жатырмын. Мен ешқашан айырыламын деп ойламаймын. Енді о дүниелік боламыз ғой, бір Алланың құрығы бар ғой, сондықтан мен кеткенше бірге тұрамын деп ойлаймын. Ол барып 10 жыл бұл баланың енесі жас шығар мысалға. Мүмкін өзі жас болып тұрған. Иә, не қылған шығар. Келісім берген шығар, мен келісім бере алмаймын десең. Әр жанұяда әртүрлі. Ерболат пен Айсұлу естіп отыр деген ойдамыз. Әр жанұяда әртүрлі ғой, иә. Біздің менің енем жас, энергиясы бар, бірақ ол кісінің айтқаны болады. Тұрам десе, тұрады. Жоқ, өзім жалғыз тұрамын десе, онда өзі жалғыз тұрады. Жоқ, сендермен десе, біз ол кісімен ешқандай бір кепілжіңсіз осы шешімді жай өздеріңіз бір жаңа өмірдің бастау ретінде, немесе бір жаңа өмірімізде бір жаңашылдық болсын деген ниетпен көріп жатсыздар ғой. Егер де ол кісі жоқ, мен кетпейтін болдым десе, онда біз ол кісіні толықтай қолдаймыз. Шешімді қабылдайтын ол кісі. Иә, енді мынадай бір айтады ғой, мысалға әкелеріміз бұрын жұмыстан шаршап келгенде жаңа балалардың дауысын естіп, сыңғырлаған күлкісін естіп, әкелеп алдынан жүгіріп шыққанда шаршамыз басылады деп жатады, иә. Енді жаңа сіз бір сөзіңіз айтып жатсыз, балалардың шуынан шаршайды, демалсын деп жатырмыз деп. Енді апа, сіз өзіңізде тұрып жатқаныңызға жылдарыңыз бірдей сияқты енді. Бір кейде болады ма сондай сәт, мысалға балалардың шуынан шаршап? Енді Алла берген немерелеріңіз бар, Аллаға шүкір, Ерболат көп балалы әке екенін білеміз. Бірге тұрып жатқанда ондай жай керісінше болады маған. Мен мысалға үш балам оқыды ол күндіз енді мына сабақ басталғалы. Сосын кішкентайым осы бір екі ақ жеті болды, жаңағы балабақшаға бергенбіз. Тым тырыс үй, маған ондай ұнамайды екен. Маған наоборот жаңағы керісінше мен балдарсыз тұра алмайды екенмін деп ойлаймын. Олар бір жерге шығып кетсе де мен кейде өзім мен балдарын алып қыдыртуға неге шығып кетеді ғой, сол кезде мен жалғыз өзім уақытым ұзақ өтіп болмайды. Сосын кей кезде ұйықтамасам да ұйықтап қаламын десең маған өте қиын ол. Мен өзіңіз енді көпшілікті жақсы көресіз ғой? Көпшілікті жақсы көреміз, біз үйге қонақ келген жақсы көреміз, сондай адамбыз біз. Ал бірақ сіздің мысалға келіннің тарапынан, иә, Айсұлу ханымның тарапынан болды ма мысалға бөлек тұрып көру деген сияқты? Жаңа мысалға бұл кісілер өздері бейбіт түрде сондай шешім қабылдап жатыр екен. Бөлек тұру дейсің ба? Мен негізі басында келінім мен баламен осылай отырып, осылай үшеуміз сұхбаттасып отырмыз ғой, сондай бір сұхбат болды да басында үйленейін деп жатқан, сонда бірден шешіп алдым мен. Бірге тұрасың ба? Бірге тұрасың. Бірге тұрмайсың ба? Сразу тұрмаймын деп айт. Мен ол кезде қыздың қолына кетемін деп сразу бөліп алдым. Сразу келісім жоқ. Айсұлуға мықты қонатын жерім менің, мама бірге тұрамыз деп сөйдеді. Содан кейін енді ешқандай не алған жоқпын. Одан кейін мен ол сөзден кейін мен шыныменен керісетін жер болса да керіспей қаламын. Сол бір сөз менің немде қалып қойды. Жүрегіңіз жылытты ғой? Иә, жүрегімді жылытты. Ол келіннің мен қалай болса да бірге тұрамын деген сөзі. Біз енді ол кезде жаңа жалдамалы пәтерде тұрдық, біз екі семья тұрдық, білесің ғой, тәтең болды, екі баласы. Біз қаншадан бірге тұрдық, сөйдеп айтқаннан кейін мен одан кейін жоқ.
Енді қазір керісетін жағдай болса да жол бермейін дейсіз ғой? Жоқ, керіспейміз біз. Күшпен ғана бүйтіп қараймыз болды. Мен елбаттың өзінен сүйтіп қараймын. Не болды, мама дейді. Не болсын дейміз осын. Қысқа нұсқа дейсеңші? Қысқа біз ондай андай не қылмаймыз. Сонда. Енді Аясын ханым, сіз енеңізбен тұрасыз. Енді ол кісі де түсінімше жұмыс істейді деп айттыңыз жаңа, иә? А сіз өзіңіз де қызметтесіз бе? Иә, мен қызметтемін. А үй шаруасымен сонда кім айналысады? Әлде бәріне өзіңіз үлгеретін қызметтесіз бе? Негізі мен өзім үлгеретін қызметте болғам. Бір ай бұрын өзіме көмекші алдым. Үйге үй жұмысын толықтай істеп, маған көмектесетін көмекші алдым. Өйткені біз бәріне үлгергіміз келеді. Үйді де жаса, үйдің жұмысын, тіршілігін жасап, басқа да қызметке де үлгергіміз келеді. Жаңа сайт біратсыз блог деп, блогер болғымыз келеді. Жақсы ата-ана болғымыз келеді балаларымызға. Бірақ оның бәрі уақыттың тапшылығына әкеп соғады. Сондықтан бізде үйде көмекші бар. Айтқанымыздың бәрін жасап, дайындап қояды. Енеме де жақсы барлық тапсырмасын береді. Біз сол кісінің айтқанын бәрін жасап қоямыз. Сонда мен үйге келгенде қызметім де жасалып тұрады. Үйімнің тіршілігі бар. Енді ол көмекші тақырыбын қазір арнайы қозғайық, иә? Бізге тікелей эфирге хабарласқан тыңдарманымыз, көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Аха. Менің қонақтарға қойатын сұрағым бар еді. Мен білетін жалғыз баласына тұрмысқа шықтым өзім. Ата-енем жас енді. Өте жас кісілер. Бізге басынан бөлек тұруымызды ұсынып жатыр. Бүгінгі күні ғана, күн кеше ғана қосылғанбыз. Содан кейін кішкене бөлек тұрудан қорқыныш бар. Осыған қалай кеңес айтасыздар? Қаншалықты дұрыс, қандай шешім қабылдасам болады? Түсінікті, рахмет. Ал енді бұл кісілерге қандай кеңес бересіз апа? Ал деді, бөлек тұрсам қалай болады дей ма? Ата енесі өздері айтып рұқсат беріп жатыр екен. Жалғыз ұлына тұрмысқа шыққан дегенмен рұқсатын беріп, сіздер бөлек тұра беріңіздер деп жатыр екен. Өйткені жас кісілер екен. Енді ата енең жас болса, келіннің өзі ыңғайсызданып тұр ғой бұл жерде енесінен. Соған енді жаңағыдай бірақ жүрегін жылтатын да жақсы әңгіме айтқысы келіп тұр ғой Айзұл сияқты. Соған енді қандай кеңес бересіз? Өздеріңе байланысты, балдарым жас болғанмен ата ене бірге тұрғысы келсе, бірге тұрған дұрыс деп ойлаймын. Енді айтып отырмын ғой мен сөзімнің мағынасында. Ал егер де алда жылда бөлек тұра бер, біз екеуміз бөлек тұрып көрейік, қартайғанша десе, ол келісімге байланысты ғой енді. Ол жаңа үйдің күйеуіңе байланысты бір тал, одан кейін ата енеңе байланысты. Өздеріңіз шешуге болады ондай мәселені. Енді мысалға бөлек тұрып, сосын қайтадан ата енемен тұрған қиын болатын сияқты, қалай ойлайсыз? Жоқ, ол келмейді. Келмейді? Ол келмейтін себебі ата енесі бөлек тұрып қалса, балдар жастар жас кезінде бөлек тұрып қалса, олар уже басқаша енді үйдің ішінде де бір өзі жеке меншік мемлекет қой, былай қарасаң, кішкентай мемлекет, ол уже мемлекет дегендей. Сондықтан ол үйге енді төрт адам тұрған қалай, екі адам тұрған қалай. Олар екеуі болса, мысалы, қай жерге барғысы келеді, барады. Қай жерге қалай қыдырғысы келеді, қонаққа барғысы келе ме, түн келеді, таң келеді, екеуі біледі. Ал енді ата енемен тұрса, енді ол басқаша болады. Мысалы, ол ата ененің енді күнде-күнде ол менің келінім жаңағы енем, ата енем жас екен деп енесі күнде тамақ дайындамайды шығар енді. Ол енді оларға да шынымен кішкене қамқор болып бірге тұрғаннан кейін олар ол кісілерге де не жасау керек қой, кішкене жағдайын жасап. Сөйтіп ойлаймын енді, мен білмеймін. Өзімнің басымнан алып отқан нем ғой енді, мен білмеймін енді ондайды. Енді мысалы сіздер бірге тұрасыздар, иә, мысалы Аясын сіздер де бірге тұрасыздар. Енді мысалға келін күйеуіне бағыну керек, иә? Күйеуіне бағыну керек, біз күйеуіміздің рұқсатымызсыз үйден шықпауымыз керек. Мысалға, иә, шариғатты айтады, егер рұқсатынсыз кетсе, оған лағнет айтылады дейді. Өйткені әрбір біздің басқан қадамымызды ол кісілер білуі керек, өйткені біз ол кісілердің аманатындамыз. Ал енді ата енеден де рұқсат сұрауы шарт па? Сізбен мысалға қалай байланыс? Рұқсат айтып бүгін міне мынандай жерге бара жатырмыз, мынау шақырып еді деп айтып отырады. Енді біз енді олар жас көп, біз алда жылда бар ма, бүгін енді жағдайлар келмейтіндей, бүгін мысалы қонақ шақырылып жатса сол күнге, ондай кезде енді келін қалады, енді оның шыны керек әңгіменің. Ал Ерболат өзі бара береді, мен барып қайтайын деп, сөйтіп екеуі бір-біріне айтып атады, сондай болады.
ескерту дейсіз ғой, құлаққа ақша салу. Ескерту, иә, біз оны ұстамаймыз ғой, тамағын дайындап кетеді. Мысалы, шынымен мен өзім басымда айтам, мен енді Айсұлу келген мен шынымен асханаға ошым кірмеймін. А, осы жерден әрі қарай қазір жалғастырамыз. Асхана туралы менің де бір сұрағым бар сізге. Қазір тікелей эфирге хабарласқан біздің көрерменіміз бар екен, ойын тыңдап жүрсек. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Мен саламатсыздар, мен. Саламатсыз ба? Мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Есіміңіз? Мен ана отырған Ермұраттың мамасынан бір үлкен әжемін. А, сізден үлкен. Ермұраттың мамасына рахметімді айтқым келеді. Ермұраттай баланы тәрбиелеп, халықтың баласы қылып, осындай сондай өнерлі бала дүниеге келгеніне шүкіршілік екен. Айналайын, мыңда жаңағы. Иә, мен өзімде екі келін немере шөберелімін. Мен енді келіндерге балаларға алып қосарым жоқ. Қазақша айтқанда менің көрім жақын дегендей. Ал енді барлық жерде ынтымақ болған дұрыс қой. Келінде біреудің баласы, біреудің баласы, біреудің үйіне келіп үйрену де оңай емес. Олардың психологиясы бөлек. Сондықтан енді көрмесе енелер шыдамды болсын деймін мен. Мына Ерболаттың мамасына рахмет, айналып кетейін. Сонда Ерболаттай баланы дүниеге әкеліп, халықтың баласы қылып, осы телевизордан шықса сол Ерболатты қараймыз да отырамыз. Жаңағы жерде. Рахмет, Несіпкүл апа, жүз жасаңыз. Сондай жүрек жарды тілегіңізді білдіріп жатсыз. Рахмет сізге, Алла разы болсын. Рахмет, жаңа жақсы да ой айтып кетті, иә, айналып келгенде барлығы сол бір ынтымаққа байланысты деп жатыр ғой. Өте жақсы айттыңыз. Жүз жасаңыз апа, енді жаңағы бір сөзіңіз кішкене көңілімізді қынжылтып қойды. Төрімнен көрім жақын деп қазақтың сөздері айтыр. Әрбір нәрсеге табылады ғой бізде сіз. Дегенмен жүз жасаңыз дегіміз келеді сізге. Рахмет. Енді мына сұрақ келген екен. Баласын келіннен қызғанатын ене жайлы не айтасыздар? Ол қыздарға көз тимесін деп тығып, ешкімге көрсетпей ұстау дұрыс па деді. Туғалы бері баласын көрсетпейді. Ал енді бір енді қазақта бар ғой, енді көз тиеді, сөз тиеді деп жатады. Біздің бірінші қоятын диагнозымыз ғой ол. Сөз тиеді деген. Барлық үйде болады ғой, әркім өз баласына сөйтіп тілейді мысалы. Әр ана тілейді сөйтіп, көз тимесін, сөз тимесін деп ол айтып отырады. Сондықтан енді ол үлкен баланы көз тимесін деп ол өйтіп тығып отыру, білмеймін енді ондайды. Ондайды айта алмайды екенмін. Тығып отыру ол дұрыс емес. Жоқ, өзінің кішкентай баласын тығады ғой. Кішкентай баланы айтып отырмын. Кішкентай баласын. Аха. Екі сұрақ жіберген ғой енді. Сонда жаңа баланы да тығып отыру, жаңа көз тимесіне осыған енді ойыңыз деп жатыр ғой. Енесі рұқсат бермейтін болып тұр ғой. Ешқайда шығармауға, көрсетпеуге, немересін. Ол дұрыс емес. Ол қырқынан шыққаннан кейін, иә? Бала енді қазақша қырқынан. Өсіп жүгіріп кеткеннен кейін ол бала көз тимесін деп қалай айтып тілеп отырады ғой, бірақ ол кірген үйге адам ол баланы қарамай қалай тұрады мысалға. Ол бала өспей ме, далаға жүгіріп ойнамай ма, ол өмір бақына тығып ұстау, ол дұрыс емес. Көпшіл болып өсуі қажет, иә? Иә, бала ойнау керек қой. Бала жүру керек, аулаға шығу керек. Танысу керек. Иә. Енді оны білмеймін, ол көз тимесін деп тығып қойған, ол дұрыс емес. Оған білмеймін, айта алмаймын ештеме. Дұрыс еместен басқа. Түсінікті, енді сұрағыңызға жауап ала алдыңыз деген ниеттеміз. Енді жаңа асхана деген тақырыпқа бір қайта оралғым келіп тұр. Сіз жаңа айтып жатсыз, мен ас үйде араласпаймын деп. Ал кейде болады ма, мысалы Ерболат өзінің бір анасының жасаған тамағын жегісі келетін сәттер болады, иә? Осы сәтте бір кейде бір аналар бар, сол қазан ошақ дейміз ғой, енді қазан табағын келіне толықтай тапсырмай, өзі енді өзінің ас үйінде жүрген ана, осыған бір не дейсіз? Сіз енді толықтай тапсырып қойдыңыз ба әлде? Толықтай тапсырдым, енді көп затта мен кірмеймін. Қонақ шақырғанда енді болады, кішкене нан илеп беремін, көптеу енді нан илеп қолы тимей жатады ғой енді. Сосын олар бір жаққа кеткенде борышты жақсы көреді балам, соны асып қоямын. Болды. Анда санда ғана. Анда санда бір, иә? Анда санда. Бір бізге кеткенде, мысалы, бір шетелге кетіп келеді ғой, сол күні сосын бір
өзі айтат, мама бір сен шупың жақсы еді деп айтат өзі. Сол шупын жақсы көреді өзім істеген, соныңа насып қойым болды. Онда кейде бұлай-бұлай болып шығады, енді көп жылдан бері ұстамағаннан кейін, анда не алып қаласың да кішкене? Қолың шығып қалды. Қолың шығып кетеді. Енді 12 жыл бойы мен шыны керек кухняға тек арасында ғана жаңа ет салып беремін, нан илеп беремін кішкене арасында. Сол басқа крем деп айта алмаймын. Ештемеге кірмеймін. Себебі елбатқа келіншек алғанда айтқанмын өзі үйленіп жатқан. Мен енді қайтып мен кухняға кірмеймін деп сөйлегенмін. Сол өзі сөзімде тұрып жатыр. Шүкір Аллаға бәрі бітіп жатыр. Аллаға шүкір. Енді Аясын ханым жаңа сіз көмекші алдым деп қалдыңыз. Ал енді қазір үйдегі асты кім әзірлеп жатыр екен? Көмекші ма әлде? Жалпы менің ойымша үйдегі асты әйел адам әзірлеу керек, яғни мен. Бірақ кейбір кезде уақыт тапшы болады, уақыт жетіспей жатады. Сондықтан бізге көмекші керек болды. Ұзақ іздеп таптық, жақсы көмекші. Бірақ мен таңғы асты әдемілеп өзім жасаймын. Ерте тұрам, таңғы алтыда тұрам. Ең бастысы әдемілеп, тәтті қылып таңғы асты пісіремін. Одан кейінгі тамақты көмекшіміз пісіреді. Бірақ таңғы асты мен өзім пісіруім керек. Сонда өзімнің қолымнан пісірілген тамақты балаларым жесе екен, енем жесе екен деген оймен өзім пісіргенді жақсы көремін. Түсінікті, енді сіз жұмыста болған соң алып отырсыз ғой көмекші. Жалпы апа, сіз қалай қарайсыз көмекші алуға? Айсұлуға көмекші қажет па үйде? Айсұлу өзі үйде отырып, оған көмекшінің қажеті жоқ, мен жараймын десең. Сіздер екеуіңіз үйдесіздер ғой. Айсұлу жұмыста емес қой, үйде? Жоқ, екеуміз де жұмыстамыз, енем де өзім де. Түсінікті. Иә, енді мына жерде тағы да бір сұрақ келгеннен кейін сәлеметсіздер ме дейді. Бүгінгі тақырыпқа байланысты, егер ене бірге тұрғысы да келмесе, бөлек жүргісі келсе, бірақ баласын да қызғанса, бірге тұрса келінге ақша бермесе, өзім бәрін басқарамын десе, не істеуге болады келінге? Алматы облысынан жазып отыр едім дейді. Қалай көмек бере аламыз бұл кісіге? Бірге тұрса, бірге тұрғысы келеді дейді, ақшаны да өзі ұстағысы келеді дейді. Ене ме? Ене, иә. Бірақ баласын да қызғанады дейді. Бірге тұрса келінге ақша бермейді екен, өзім бәрін басқарамын десе дейді. Енді енесі бірге тұрғысы келсе, негізі енді ақшаны бюджеттен бір адам ұстаған дұрыс қой. Ол қолдың үлкен кісі ұстаса, енді ол білмеймін, енді нағыз бір сараң апалар болмаса, енді ол бюджетті ұстағаннан кейін бәрін толық қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Себебі өзім бюджетті ұстаймын, балам өзім әкеп береді. Мен мысалға келінге де неге де керек жарақтарын алып берем, керектерін берем, қанша не қылады, ақша керек па, екеуміз сөйлесіп барлығын өзара екеуміз шешіп отырамыз. Біз елбатқа оның қатысы да жоқ, елбат тек әкеліп береді. Енді мен ол енеге не деп айтамын білмеймін, енді баласын қызғанса ол қалай болады сонда? Ол бірге тұрса баласын қызғана беру, ол келінге де конечно ұстағаннан кейін беріп қой керек қой. Бұл келін де сол үйдің несін істейді ғой, далаға барып ішкі аққа шашып кетті шығар. Сондықтан келінге де беру керек, ол ақшаны ұстап бүйтіп жинап отырған не болады ол? Мен білмеймін ондайды. Мен өзім солай беремін. Мен қосыла кетейінші. Рахмет. Аха, менің ойымша жаңағы енесі бюджетті ұстап тұрған менің ойымша дұрыс емес. Өйткені жаңа біз айтып кеттік қой, ер адам, біз ер адамнан бірінші рұқсат сұраймыз. Үйде отағасы деген болады, ер адам болады, иә. Әрине ананы құрметтеу керек, сыйлау керек, анасының бүкіл керек жарағын бала шағасы әперу керек, көмектесу керек, иә. Бірақ үйде ер адам ақшаны ұстап бюджетті толықтай контрольге алу керек деп бақылауға. Иә, бақылауға. Сіздің үйіңізде ер адам ұстайды ма? Иә, ер адам ұстайды. Бірақ енді біздің анамыз жұмыс жасайтын әйел ғой, бізден ақша сұрамайды, өзінің ақшасы өзіне жеткілікті. Бірақ арасында сыйлығын, керек жарағын алып береміз. Сіз мысалы жұмыс істейсіз, сіз келінсіз, сіздің мысалға еңбек ақыңызды енеңізге тапсырасыз десе? Жоқ, мен негізі тапсырасыз десе, сондай маған қойса, мысалы үшін сұрақ, енем қойса, мен тапсыратын едім. Өйткені айтып тұрмын ғой, ол кісіні толықтай қабылдау керек, айтқан істеу керек, ол кісіні құрметтеу керек. Бірақ менің енем ондай емес, Құдайға шүкір. Ол кісі сендерде болса екен дейді, артылса өзі бізге береді. Жаңағы үлкен қызымыздың үйірмесін өзі төлейді. Ол қыз вокалға барады, биге барады, оның үйірмесінің бәрін өзі төлейді, яғни көмектеседі. Ал енді бәрі ақшаны маған әкеп бер дейтін қазір заман емес, заман өзгеріп келе жатыр. Мысалы үшін менің өзімнің анам бұрынғы жалақысын
енесіне апарған, менің әжеме апарып берген ғой. Сол кезде сондай уақыт болған. Қазір заман талабы басқаша, заман өзгеріп келе жатыр. Әр адам өзінің бюджетін өзі жүргізсе де болады. Әр жанұя отағасы жүргізсін. Менің ойымша сол өте дұрыс. Мен бірдеңе алатын болсам, күйеуімнен сұраймын. Алсам болады ма? Күйеу деген тізде, иә? Ақша еді, асыраушы сол кісілер ғой. Дегенмен, бірақ әйелдің жаратысы көп. Жарататын нәрсеміз жеке затымыз болады, иә? Ас үйдегі затымыз болады, келетін қонағымыз, айтып келетіні бар, айтпай келмейтін бар деген сияқты. Сол себепті енді бірақ әрқайсы үшін де кейде күйеуімізді мазалай алмай жататын да сәттер болады мысалы. Мысалға менің күйеуім керісінше ақша сенде болсыншы мен даладамын ғой, мен кейде анда-мында іс сапарға кетіп қалатыным бар деп жатады да мысалға. Сол себепті енді бір әрбір отбасыда бұл бір келісіммен, иә, өзара бір шешімге келетін бірлікте шешілетін дүние сияқты. Енді мына жерде тағы да бір жақсы сұрақ келіпті, осыны өзім де ойлап отқам. Жаңадан бері жаңа айтып жатыр, бізге келіндер хабарласып, жаңағы енем қызғанады, қалай болса, енді не істесек болады деген сияқты. Осы жерде сол анасы қызғаншақ бала қалай болып өседі дейді да. Осы нәрсе расымен де, мысалға кейде жаңа баласын қызғанатын аналар болады деп жатырмыз ғой, мысалға әжесінен немересін қызғанады деген сияқты. Осы баланың психикасына қаншалықты әсер етеді, баланың тәрбиесіне рөлі қалай болады? Ұшанан бір ойыңызды айта өтсеңіз. Енді білмеймін ғой, ол немересін қызғанғанда енді ол қалай болады. Қызғану дұрыс емес, енді ол баласының баласы ғой енді ол да. Енді өзінің баласының баласын қалай қызғанады. Ол келінді ертең үлкейеді, сонда ол өзінің алдына келеді ғой, жаңа айтады ғой, атаңа не істесең, алдыңа сол келеді дейді. Сондықтан ол дұрыс емес зат. Енді ол өткен замандарда мысалға баласы жоқтар, екі ағайын жігіттердің мысалға бірінің мысалға баласын екіншісінде бала болмаса асырап алып жатыр. Сондықтан енді ол алып кетіп жатқан жоқ қой ол баласын бір жаққа. Сол үйде тұрып жатса, енді тұрмағанда да бөлек тұрып жатса да ол баланы апарып ата енесіне сүйгізгенде апарып бір мауқын басады, немере деген тәтті ғой енді ол бір. Ол қызғану дұрыс емес. Иә, қызғанат бәрібір соның баласы ғой ол. Түбі ол кісі әрі қарай алып кетіп жатқан жоқ қой ешқаяққа. Өзімен бірге жоқ, шынымен ғой енді ол бала қалады ғой. Негізі тәрбиесін несін берсе ол ата әжесінде тұрған іштеме жоқ. Ол нағыз тәрбие деген ата әжеде тұр. Мысалға біздер кішкентай бірде мені олар білмеген затты біз үйретіп отырмыз. Ананы бүйтуге болмайды, ананы сөйтуге болмайды балам деп түсіндіреміз мысалға балдарға біз. Кейде кітаптан оқимыз әйтеуір түсіндіріп неғылып. Сондықтан ата-ананың еш зияны жоқ деп ойлаймын ата әженің. Иә, өте жақсы орындайттыңыз. Енді бізде бұл тақырып, енді жаңында айтып жатырмыз ғой, бітпейтін тақырып, бітпейтін дау. Алайда біздің бір сағатымыз тез өте шығыпты. Кішкене ойымызды қорытындылап, осы көрермендерге осы бүгінгі тақырыпқа байланысты соңғы ақыл кеңестеріңізді кішкене қорытынды ойларыңызбен бөлісіп бағдарламамызды тәмамдасақ. Не айтамыз? Бала деген енді ол әр ата-ананың немере деген, бала деген әр ата-ананың ата-әженің бақыты ғой. Сол балдардың қызығын көріп, еш уақытта осы балдардың немерелердің жамандығын көрмей, сол көз алдарына аман болып, өз әке-шешелері, балдары аман болып, балдардың әке-шешелері аман болып жүрсе, біздің ең қуанышты кезіміз сол. Сол балдар бақытты болсын, ауырмасын еш уақытта. Айтқаныңыз келсін. Сендер сау болсын. Енді мен өзім жас келін болғандықтан барлық жас келіндерге айтарым. Күйеуіңізді қалай жақсы көрсеңіз, күйеуіңіздің ата-анасын, туған туыстарын тура солай жақсы көруге тырысу керек. Жақсы көріңіз десеңіз. Иә, жақсы көріңіздер. Жақсы көріп, толықтай қабылдау керек. Ол кісіні өзгерту мүмкін емес, сондықтан қабылдаңыздар. Уақыт өте келе бәрі жақсы болып кетеді. Түсінікті. Күйеуімізді қалай жақсы көреміз, анамызды дәл солай жақсы көрейік. Ешқандай да арамызда қызғаныш болмасын деген ниетпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Маржан Садуақасова. Ал киімді маған ұсынған InMod Алматы дүкеніне алғысымыз білдіреміз. Келесі кездескенше аптасына 5 күн сіздермен бірге тікелей эфирде жолыққанша. Сау.